Елбасы медалі жобасының жеңімпаздары марапатталды. Алтай бойы өзін өзі дамытумен айналысқан жастар бұл жолы қола медальдарды еленді. Ал күміс және алтын медаль алу үшін әлі бір жылдай тапсырмалар орындау қажет. Бұл еліміздегі ең ауқымды челлендж. Оған 14 пен 29 жас аралығындағы 11 мыңнан астам адам қатысып, 3 мыңдайы бірінші кезеңді сәтті аяқтады. Қатысушылардың 23% ауыл балалары, олар жоба барысында спорт, кітап оқу, волонтерлық және туристік саяхат сияқты 7 бағыт бойынша өздерін дамытады. Қатысушыларға тәлімгерлер күнделікті тапсырма беріп, оның орындалуын бақылап отырды. Бұл байқауда алға мақсат қоюға, сол мақсатқа жүйелі түрде жетуге және де сонымен қатар өзіміздің уақытымызды үнемді пайдалануға бізге сондай үлкен жетістік береді.